Армыстар, құрметті көрермендер, эфирде 112 құтқару қызметі. Қыста төтенше жағдайды болдырмау үшін ең алдымен ауа райының өзгеруін метеорологиялық есептеулерді еске алып отыруымыз керек. Осы сұрақтарға жауап беру үшін Жамбыл ауданы төтенше жағдайлар бөлімінің бастығы Сейілбек Қайыржанұлы Смайлов келіп отыр. Сейілбек Қайыржанұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді міне қыста төтенше жағдайлардың алдын алу үшін сіздердің аудандарыңызда көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Енді мына қыс кезінде тас жолдарда қалып қалу, автокөлікпен қар құрсауында осындай жағдайлар сіздерде тіркелді ма? Сол жөнінде айта кетсеңіз. Жамбыл ауданы бойынша сондай жағдайлар болды. Ол 19 жылдары болды, мынау 20 жылы болды. Мысалы алатын болсақ, Қостанай Петропавл тас жолында Петропавлға қарай бағытталған газель автокөлігі қыстың боранына, суығына қарап тоқтау жағдайлар болды. Онда біздің бөлім қызметкерлері шығып, сол жерге орнына барып, көмектерін көрсетіп, 11-ші өрт бөлім бекетіне әлгі мәшіккөй автокөлікті тоқтап қалған алып келіп, жылы боқысқа кіргізіп, әлгі кісілерге шай беріп, жылындырып, ана автокөлікті қайтадан дұрысталып, сосын қайтадан екінші күні Петропавл бағытына қайтадан шығарып салдық, оларға көмек көрсетіп. Сол келген күні 11-ші шай бергеннен кейін біз оларға бізде сондай тұрып қалған адамдарға көмек көрсететін тағы да бекеттер бар, қону жағдайлары жасалған. Сол қону жағдайлар бекетіне апарып оларды қондырдық. Олар қонып шықты, тамақтарын дайындарып, тамақтарын ішкізіп, сол екінші күні машинасынан шығарып Петропавл бағытына шығарып салдық. 20-шы жылғы оқиға. Бұл 21-ші жылғы оқиға. Ал биылғы. Ал 20-шы жылғы оқиға болды. Өздеріңіз білесіздер, қазір қыс енді боран болады, аяз болады. Сонда көп ана ауылдан шыққан көп мәшелер ауылға жете алмай қалып, шын айтқанда қаңтар айында болды ол 19 жылы. Сол кезде 15 мәшіне қар бекетінде қорсауында қалып қойды да, біз ол жерде бізге сол жерге барып, адамдарды шығарып, сол жерде ыстық шайын апарып, сосын анау жылтатын бекетіне кісілерді апарып, сол жерде қондырып, тамақтарын берген болмыз. Осындай оқиғалар тіркелген 20 жылы. Енді мына көктайғақ боран болған жайлы SMS хабарлар жіберіп отырасыздар ғой. Осы SMS хабарларға халық қаншалықты құлақ асады? Құлақ аспайтындар бар ғой негізі, жолға шығып кететін 112-ден хабар келген кезде. Иә, ондай жағдайларда әрінесе орын алды. Неге десең, 112 бізге дәрмен арқылы хабарлама SMS жібереді ғой. Оларда көбі дұрыс түсінбейді ме, или құлақтарына аспайды ма, онда көмірсе шығып кетеді. Мысалы, кейде біз өзімізді тас жолына боран болғанда, қыс аяз болған кезде өзіміз тас жолына, өзіміз үйде істейміз. Өзімізге солай адамдарға ескерту жасаймыз. Осындай күні сіздер тас жолына шықпаңыздар, сондай аяз болады, тоқтап қалсаңыздар, сондай 112 хабарламызға хабарлаңыздар деп солай хабарлама оларға жасаймыз. Әрдайын қандай қанша суық болады бізге, қандай нелер келгеннен кейін біз сондай хабарлама оларға әсіресе жіберіп отырамыз. Неге десең, кейбір шын айтқанда мысал алсақ, Жамбыл ауданы үлкен ғой. Мұнда кейбір ауылдар бар, мысалы анау SMS хабары интернет арқылы жетпей қалады. Ондай мысалы анау ыдырап кеткен ауылдар бар. Кейбірде сол ауылдарда 3-4 үй ғана, 1-2 үй ғана бар, соларға SMS жетпейді. Сондай кісілер кейде шығып кететін, ондай орын алды, ондай орын болды. Ол кезде біз мысалы ондай кісілерге қалай ескертеміз? Біз учаскелік полицейлер бар орындарда. Сол учаскелік полицейлерге кейде хабарлама жібереміз, осындай жұрты адамдарды өз сервис орнынан шығармаңыздар деп. Алдын ала ескертіп алып, осындай нелер хабарлама жіберіп отырамыз. Дегенмен құлақ аспайтын адамдар да бар ғой, тығыз жұмысымыз бар деп жолға шығып кететін. Енді мына өткен жылғы жағдайға тоқтала кетіңізші, аязды зардап шеккендер болды ма былтырғы жылы? Былтырғы жылы аяздан зардап шеккендер болды. Неге десең, мен қазір бір мысал келтірейін. 2020 жылы
қаңтар айында бізде Благовещенко селолық округынан Айтуар деген ауыл бар. Сондан бір хабар түсті. Түнгі сағат 12 кезінде. 12 хабар түсті 112-ге. 112 сосын бізге ана өрт бөлім бекеті 21-ге кезекшісіне бізге сондай хабар жеткізді. Сонда Айтуар ауылында кішкентай бала ауырып жатыр. Соны барып көмек көрсету керек деп. Жедел ауруханаға жеткізу керек. Ол хабарды маған айтты. Сосын мен аудан әкіміме звондастым. Сосын бізде анда 21-ші өрт бекеті бар. Благовещенко ауылында орналасқан. Сонда бізде қардан жоғары өтетін техника бар. Оны КамАЗ вахтовка дейді. Сол КамАЗ вахтовкамен біз шықтық сол ауылға. Сол ауылға шықтық, шыққан түн ішінде сағат кеті бір 12 кездері. Ол кезде мен шығайын деп жатқанда, содан кейін бізде врачебный амбулатория бар. Сол Благовещенкада. Содан мен бірге өзіммен бірге терапевт алып шықтым. Терапевт алып шықтым да, сол сағат 1 түнгі сағат 1 арасында біз сол неге жеттік ауылға. Терапевт анау баланы қарап, тексеріп көрді де, эвакуация жасау керек деді. Сосын біз ана баланы шешесімен бірге алып, аудандық ауруханаға жеткіздік. Сонымен аман алып қалдыңыздар ба? Енді мына қыс кезінде адамдар көбінесе боран болып тұрғанда, ауылдың арасының өзінде кейде көрінбейтін бір борандар болады ғой. Сол кезде жаяу шығып кетіп, сондай бір қиын жағдайларға ұшыраған адамдар болды ма? Енді ондай жағдайлар облыс бойынша болды. Бұлай шығып кетіп, қолдарының, аяқтарының үсітіп алғандар. Енді бұлай Жамбыл ауданына келетін болсақ, ондай оқиға бізде тіркелген де жоқ. Былтыр да 18-ді, 19-ді, 20-ді жылдары ондай болған жоқ, тіркелген жоқ. Ешқандай шығып кету дейсіз. Жоқ, жоқ, ондай болған жоқ. Ал енді ондай адамдармен сіздер қандай жұмыстар жүргізіп отырасыздар жалпы? Ондай адамдармен мысалы бізде менде қазір сол Жамбыл ауданы бойынша менде өрт бөлімі 11-ші өрт бөлім бекеті бар және 21 өрт бөлім бекеті бар. Онда біз сенбі сайын тұрғын үйлерге аралап тұрғын үйлерді аралап жүреміз. Мысалы сонда біз әр үйге кіріп жарнама ескертулер таратамыз мысалы. Өрт қауіпсіздік бойынша алдын алу. Сосын кісілерге ескерту, сонда боран кезінде сол көшелерге солай шықпаңыздар, алыс жолдарға шықпаңыздар. Например, содан кейін ана үйді қалай өрттен сақтау керек. Сол бүкіл нелерді, жарнамаларды бәрін сол неде деп, етіле мысалы кейбір адамдар болады. Үйлеріне кіргізбейтін адамдар болады. Мысалы келгенде үйлеріне кіргізбейді. Біз тексеруге, тексеруге емес, айтып беруге, не өрт қауіпсіздігін сақтау үшін де. Сол кейбір адамдар түсінбейді, үйлеріне кіргізбейді. Ондай кісілерге сол жерде тұрып, если кейбір нетіп, үйіне шақырып, кіргізіп, түсіндірсе десе, біз бүкіл түсіндіріп береміз. Үйде қандай электр провотор қалай болу керек, изоляциясы қандай болу керек, үйдегі пеш қалай сақталу керек. Соның бәрін түсіндіріп айтып береміз. Ал енді мына пештен, мына электр сымынан кеткен өрттер оқиғасы болды ма сіздерде? Қазір мысалы міне ондай өрттер енді мына қыстыгүні әрдайым тіркеліп отырады. Неге десең, 2020 жылда тіркелді, 2021 жылдары тіркелді көбінесе. Міне мысалы мен сіздерге мынандай бір мысал келтірейін. Бір рет сағат түскі кезде бізге қоңырау түсті. Сол Петропавл ауылының ішінен сосын өрт бөліміміз шықты. Содан кейін біз өзіміз артынан шықтық. Енді пешті тексере келгенде пеш анау сәкінің үстіне салынған. Фундамент жоқ. Пештің астында негізгі фундаменті болу керек. Ол фундамент жоқ, ол пештің үстіне салынған. Сосын анау пешті сол жаға келе, например, аяздарда, например, қатты жағады ғой. Содан кейін анау астындағы сәкі содан кейін жанған ғой. Еден үстіне салуға болмайды. Астында несі болу керек, тастан қаланған фундамент болу керек. Негізі мына газ баллондар жарылған оқиғаларды қазір жиі естіп жатамыз ғой. Осындай оқиғалар сіздерде болды ма? Жоқ, мындай оқиғалар газ баллон туралы, жарылу туралы енді былай айтқанда Жамбыл ауданы бойынша болған жоқ. Мындай оқиғалар тіркелген жоқ. Ал сіздер пештерді қалай тексересіздер негізі? Күз кезінде тексересіздер ма? Жарамды ма, жарамсыз ба? Не болмаса жаз кездерінде негізі күрделі жөндеуден өту керек қой негізі. Пештер негізі адамдардың салғырттығынан түрлі оқиғалар орын алып,
сондай арты қайғылы жағдайларға душар болып жатады ғой. Иә, ондай нелерді өткіземіз. Неге десең, мынау қысқа дайындық деген мезгіл бар ғой, жаздан кейінгі. Сол кезде біз сол кәрі адамдарды үйлеріне кіріп, жүріп, ескертіп, пеш қалай болу керек, анау түтін шығатын жолдары бар ғой. Сол түтін шығатын жолдары неден келер өтеді ғой. Сол мәселе ара ағаштар қанша болу керек, соның бәрін адамдарға түсіндіріп, пештің қалай істелуі керек, соның бәрін түсіндіріп айтамыз. Негізі өте тозығы жеткен пештермен пайдаланатын адамдар бар. Бар. Неге десең, қазір былай алсаңыз, мысалы, адамдар әртүрлі ғой әрбіреуі. Мысалы, зейнеткерлер бар жалғыз тұратын, көп аналар бар әртүрлі тұратын, одан кейін кішкене шетін адамдар бар сол тұрады. Көбінесе енді мында анау нашар тұратын адамдар бар ғой. Өзі соларда көп кездеседі. А енді бұл кісілерде сондай бір қайғылы оқиғалар тіркелгендер болды ма? Өткен жылдары, 19-20 жылдар. Да, болды. Ондай оқиғалар. Сол не туралы ма? Ондай мысалы өрттер болды. Неге сен анау 2020 жылы сондай бір оқиға тіркелді. Сол өзі кішкене араққа кішкене салынып кеткен адам. Ішімдікке. Неге жолдасы ертерек қайтқан екен. Сосын ол үйінде жалғыз тұрды екен. Өзі анау сосын сол ішімдікке салынып, бір күн пеште жағып, сосын ұйықтап қалған өз диванда. Сол ұйықтап қалғаннан кейін анау пеш неткен ғой. Отын дымқал, дұрыс нетпеген, кеппеген, сол қасып, түтіндеп сол түтінге өзі сол түтіннен көз жұмып кеткен болды. Сондай оқиға. Не, сондай оқиға тіркелді былтыр 20 жылы. Газ баллоннан қандай оқиғалар тіркелді? Өткен жылдары газ баллоннан тіркелген жоқ. Биылғы да жоқ, өткен жылдары газ баллоннан ешқандай оқиғалар, ешқандай өрт болған жоқ, тіркелген жоқ. Ауданда сондай қадағалап отырамыз енді. Күнде-күнде нетіп, анадан нені көріп, өзіміздің анау нелер газетке жазамыз, мысалы ескертулер газет арқылы, сосын Instagram дейді ғой, сол арқылы өзіміздің ескертулерімізді жеткізіп тұрамыз. Сіздерде ұжымдарыңызда адамдар қалай жұмыс істейді? Қазір қанша адам бар ұжымдарыңызда? Менің ұжымымда қазір менен басқа тағы 2 адам бар. Сосын бізде бас маман деген, ол қазір орны бос тұр, 1.5 жыл болды. Сол бір енді қазір қойдым құрамда бас маман таба алмай отырмыз. Бас адам қазір пока я таба алмай отырмыз. Енді мен сіздерге қатты бір мысал өткізіп кетейін. Мен қазір қарамағанда 2 жігіт сол кешкі уақытта үйге кетпейді ме? Жұмыс бітеді, сосын үйге кетіп бара жатса машинамен, автокөлікпен. Сосын бір түтіннің иісін сезеді. Түтіннің иісін сезеді де, сол жүріп келе жатқан, сосын тоқтайды. Енді тоқтаса, бір үйдің ауласынан түтін шығып отыр екен. Кешкі кезі уже қараңғы түскен кезі, сосын тоқтайды да әлгі үйге барып, сосын енді үйге нетсе есік жабық тұр екен. Сосын әйнек тарсылдатады, тықылдатады, содан кейін есікті ашып бір зейнеткер әйел шығады. Үлкен жастағы. Енді соны кірсе нетсе енді анау нетіп жатыр екен, жанып жатыр екен. Түтінге. Соны сөндіріп әлгі үйдегі сол кәрі адамды алып шығып, сосын дәрігерлер шақырып, көрсетіп, нетіп, солай бір кісіні аман алып қалған жігіттер бар бізде. Өйткені уақытында ауыздықтаса, уақытында. Ал енді сіздерде техника жеткілікті ма, өрт сөндіретін техникалар? Ауданда қазір менде 2 өрт бөлім бекеті бар. Жинде біреуінде 3 машине, біреуінде 2 машине тұр. Қазір былай айтқанда өзімде жеткілікті. Неге десең, тағы да аудан бойынша тағы да өрт 4 округында тағы 4 бекеті бар. Өзінен бөзге ол анау ауыр шаруашылығының несін ашылған. Енді былай қарағанда аудан бойынша жеткілікті деп өзім ойлаймын. Алдағы уақытта ауа райы туралы айта аласыз ба? Алдағы әлі міне ақпан енді басталды. Ақпанның енді ортасы болды ғой. Ақпанның ақ борандары болады деген сияқты. Әлі де аяздар күтілуде ме? Әлі де аяздар күтілуде, әлі қыспен әлі қоштасуға болмайды. Неге десең, қазір өздеріңіздің ақпан айында, бәрі март айында әлі қар жауады. Суық болмас шығар, но борандар болып тұрады. Борандар болып тұрады. Осы наурыздың жартысы және алдымызда наурыз айы. Алда қандай мақсат жоспарларыңыз бар?
сіздер енді бір маманның орны бос тұр деп отырсыз. Негізі мына оқу бітіріп келіп жатқан жастар ауыл жаққа барып жатыр ма негізі? Иә, ондай нелер бар. Негізі бізде өзі Қазақстан бойынша бір институт бар ғой, Көкшетау техникалық институты бар. Қазір өзі осы өрт қауіпсіздігі инженерлерін дайындайтын. Сонан жыл сайын осы біздің департаментқа 7-8 адамдар келеді, бітіріп. Вот сол адамдарды аудандарға жіберіп жатыр. Қай жерде орындар бар, бос орындар. Иә, сол орындарға келіп, сол орындарды қазір толтырып жатыр. Енді былай айтсам, енді сол оқу орнына мысалы 2019 жылы Жамбыл ауданынан 2 адам түсті. 20-шы жылы 2 адам түсті. Енді оқуға, иә, қазір бір енді осы жылы тағы да ойлаймын. Сол тағы жасынау 11-ші сынып бітіріп атқандар, колледж бітіріп атқандар бар ғой. Солар келіп, дайындалып, бізге келсе, біз қағаздар қалай дайындау керек, ол оқу қалай түсу керек, соның бәрін түсіндіріп, тағы да осы жылы, тағы да ойлайым, тағы бір-екі адам осы аудандан түссе жақсы болады ма деп. Әрине, енді мамандық оңай мамандық емес. Қиын қырсырын меңгеруде оңай емес қой сіздердің мамандықтарыңыздың. Енді негізі осы мамандыққа өзіңіз қалай келдіңіз? Осы мамандыққа қалай келдім? Ең бірінші мен 11-ші класс оқып жүргенде біздің үйге бір инспектор келді. Өрт бөлімінің инспектор, форма киген, соған қарап тұрып, нетіп, енді біздің үйді келіп қарап, нетіп тексеріп, нетіп әкеме ананы былай істеу керек, мынаны нету керек деп айтып жатыр ғой. Мен жандап тұрмын, соны естіп. Өрт сөндіру бөлімінен. Соған қарап, нетіп, сосын ол кісі кетті. Сосын әкемнен сұрадым, мынау кісілер формамен келген, сол әскери адамдар ма, бұл қандай кісілер деп. Сосын әкем айтады, жоқ, бұл өрт бөлімінің нелері, қызметкерлері. Сосын мен айттым, осындай жұмысқа кіргім келеді десе, оқу бітіргеннен кейін. Сол айтқаннан кейін, сосын сол оқу бітіргеннен кейін мындағы СЕС қазақстан техникумында оқыдым. Содан кейін сол әскерге барып келдім, әскерден барып келгеннен кейін сол кірдім осы жұмысқа. Сіздің қарамағыңызда неше ауыл қарайды сіздерге? Өзіңіздің ауданыңызда қанша ауылдар бар? Менің қарамағымда енді дәл орталығы Пресновка ауылы ғой. Одан басқа тағы да 47 ауыл қарайды. Көп екен. Осылардың бәрінен бір осындай бір оқыс оқиғалар, төтенше жағдайлар орын алып жатса, сіздер үлгеріп жатасыздар ма осының бәріне? Енді үлгеріп жатамыз. Оның кесен ол біздің жұмысымыз. Үлгеруге бәрін қанағаттандыру, олар бәрін өзіміздің жұмысымызды ұстап отырамыз. Күнде-күнде негесен округта әкімшілік жұмыс істейді, сол әкімшіліктермен жұмыс істейміз. Одан кейін бізде не бар ғой анау Жас Отан, солармен жұмыс істейміз. Мысалы ол қазір Сергі округта бар, өзіміздің нелерде бар, вот солармен жұмыс істейміз. Көбінесе школдармен жұмыс істейміз, мұғалімдермен жұмыс істейміз, оқушылармен жұмыс істейміз. Оқушылармен қандай жұмыстар істейсіз? Оқушылармен жұмыс істегенде соларға келіп институтта жүргіземіз, өрт қауіпсіздігі бойынша. Сосын жарнамаларды көрсетеміз, видеоларды көрсетеміз. Сабақ үйретесіздер ме? Осы туралы сабақтар бола ма? Жоқ, сабақтар болмайды. Біз келіп кейде сабақ жүргіземіз, енді келіп былай көрсетіп, үйретіп. Көбінесе сол мұғалімдермен өткіземіз. Сіздер еріктілер көмектесе ма негізі? Өрт шыққан жағдайда ауылда еріктілер бар ма? Негізінен ауылда бізде көбінесе, бізде не дейді ғой, дружина дейді ғой кезінде. Волонтерске. Солар көмектесіп отырады. Өрт шығып, уақытында бара алмай қалған жағдайлар болды ма сіздерде? Уақытында жете алмай қалып, сол өрт барлық жерді жалмап кеткен жағдайлар болды ма? Жоқ, енді қалай айтайын сізге? Сіз өзіңіз істегелі осы жерде? Жоқ, осы жерлерде істегенде ондай не оқиғалар болған жоқ. Енді уақытында келіп отырдық, көбінесе енді орсыз тілсіз ауыз дейді ғой. Өрт. Кейбір кезде болады. Енді қазір өзіңіз аласыздар, кейбір үйлер ескі, өзі қурап тұрған. Соған еще арағашықтық байланысты ғой. Жол байланысты. Алыс арағашықтық, жол қандай. Соған байланысты кей кезде болады. Өрт өзі қатты жанып кеткен кездері. Бір үйдің ұшқыны бір үйге тиюі қаупі де болады дейсіз ғой. Болады. Если жақын орналасқан болса бір-біріне, ондай да болады.
эфирді пайдаланып, төтенше жағдайлардың қызметкері ретінде, басшы ретінде халыққа қандай тілек айтып кетесіз, қандай кеңес берер едіңіз? Ал енді біз өзіміз Жамбыл ауданына, облыс бойынша адамдарға айтарым, қазір енді қатты борандар болып отыр, қатты суықтар болып отыр, қатты аяздар болып отыр. Сол нелерге қарағанда сіздерге көбінесе сол SMS келеді. Дәрмен арқылы сол SMS-терге көңіл бөлдірсін, көп бөлсеңіздер. Содан кейін бағдарламаларды көріп отырсаңыздар. Сонда ескерткіш берерін? Ескерту ешқайда сұп шықпаңыздар деп. Сонда есіміз келгенде, өздеріңіз сақтай біліңіздер деп. Сейілбек Қайыржанұлы осылай студиямызға келіп, халыққа маңызды дүниелерді жеткізіп, әңгімелескеніңіз үшін біз сізге алғысымызды білдіреміз. Алдағы жұмысыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.qizilzhar.tv.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.